Ассаламу алейкум, қадірмен достар. Алауды YouTube арнасына қош келдіңіздер. Бұл мен Ермұхамед Мәулен. Мінекей Қазақстанның көктуі желбіреп тұрған байқадыңыздар. Бұл Қазақстан ұлттық құрама командасының қосалқы футболшылары бапкерлік штабы отыратын жер. Және өздеріңізге бұл стадион жақсы таныс шығар деген ойдамын. Өйткені бұл Словения астанасы Люблянадағы Стожице деп аталады. Енді сондай стадион. Өткен жылы осы жерде 2-1 есебімен жеңіліп, Еуропа чемпионатына шыға алмай қалған едік, өкінішке қарай. Енді футбол болғаннан кейін ондай жағдайлар болып тұрады. Сондықтан Матиаш Кектен кек алатын кез келген секілді қадірмен ағайын. Неге гол салмасқа? Жарқырап гол салайын деп тұрған Абат Айымбетов бар, басқа да ойыншылар бар. Белоруссия чемпионатында Батыс сапында гол ұрып жүрген Оралхан Өміртаев бар дегендей, сондай жігіттер біраз ротацияға ұшырап ертең қосалқы құрамда шығатын шығар деген ойдамыз. Жаңа ғана баспасөз мәслихаты өтті. Қысқаша ғана сіздерге тезисіне мен айтып өтейін. Абат айтты, мен қазір бабымдамын. Турция чемпионатында жылдамдығы өте мықты, Қазақстан чемпионатына қараған сәл мықтырақ. Және мен де қазір бабымдамын. Жарақаттарым бәрінен айықтым, сондықтан мен гол ұратындай состояниям бар, жағдайым бар деп тұр. Жалпы емес дейді. Ал Черчесов келді де, енді ұштық, ары бер жүрдік, бәрі қиын, ротация жасап жүретінде уақытым жоқ. Жалпы айтқанда бұл тығылып-тығылып астармен подтекстпен айтты. Сондықтан көп нәрсе айта қойған жоқ. Қазір мінекей жаттығу жұмыстары жүріп жатыр, оны да сіздерге түсіріп көрсетемін. Ал менің видеоблогымды тамашалай отырыңыздар, қадірмен достар. Өйткені дәл осында видеоблог түсіруіме серіктес болып жатқан менің достарым Фонбет кеңсесіндегі бонустар, акциялар, фрибеттер туралы да мен кейінірек сіздерге айтамын. Оны дәл осы видеоның астында тіркелген смс-тен, комментарийден сол сілтемені басу арқылы көре аласыздар. Өйткені қазір неше түрлі қызықты бонустар, сондай фрибеттер өтіп жатыр дейді. Оны да алып көрсеңіздер болады, қадірмен достар. Ендеше біз видеоблогымызды бастаймыз. Аладоп YouTube арнасына тіркеліңіздер, комментарийлеріңізді аямаңыздар, қадірмен достар. Олжас Байбосын, біздің YouTube арнамыз Аладопқа сұхбат берсе жақсы болар еді. Қандай пікірдес? Словения-Қазақстан матчы қалай болады? Александр Масляков қайтыс болды, иманды болсын. Қайғырып көңіл айтам. КВН ойнағым ол мен кезінде. Сұрағыңыз қалай еді? Словения-Қазақстан матчы қалай болады? Ничаға қуансаң, ешқашан жеңіске жете алмайсың. Норвегиямен тең ойнағанға қуансаң, Арменияны жеңгенде жылайсың. Дәл өзі осы мақалды неге қойсаң ба, тақырыпқа. Норвегиямен тең түскенге қуансаң, Арменияны жеңгенде жылайсың. Еңіреп отырып, Армения жоқ бізде. Қайдар? Бөргіңді аспанға атасың. Иә, бөргіңді аспанға атасың. Ертеңнен тағы тең түсіп қуанамыз ба? Шпорар ойнамайды дейді. Шешко бар ғой, бірақ Шешко бар. Облак бар. Шешко бар. Облак демекші, аспан болып тұр. Және сіздің қатарыңыз Ербол Қайыров тұр екен. Иә, мен сіз құрама ойнамайды ғой. Ойнамайды ма? Жоқ, ойнамайды. Мен келмесем ойнамайды. Иә, кез келген матчқа келем мен. Сонда сіз келген сайын ұтылып қала беретінін білесіз ба? Жоқ, бірнеше матчта жеңіске жеттік. Ұлттар Лигасында бірінші орынға жеттік. Әміржан Нұрышұлы айтты ғой, бұл Ербол Қайыров не фартовый деп. Бірақ та содан кейін бірінші орын алдық Ұлттар Лигасында. Словакияны жеңдік, Әзербайжан жеңдік, Белоруссияны жеңдік. Е, мен командада болдым сол кезде. Ұтылып қалған кезде не айтасыз? Ұтылып қалған кезде не деймін енді, бапкерлік штаб өзі жауап берсін. Бұл үшін мен жауап беремін негізі. Ертеңге болжам айтыңызшы, не болады? Қазақстан құрамасы жеңіске жетеді деп айтайын. Жақсы. Қадірмен достар, сонымен біз матчқа да келіп жеттік. Бұл Люблянадағы Стожице стадионы. Словения ұлттық құрама командасы сапында бүгін жарақаты болса да Ян Облак алаңға шығады екен. Және Бениамин Шешко да негізгі құрамда. Ал Қазақстан ұлттық құрама командасында өткен жол ойымен салыстырғанда бір ойыншы алмасыпты. Ол өздеріңіз біліп отырсыздар. Сергей Малый негізгі құрамда алаңға шығып отыр. Әлібек Қасым қосалқы құрамда қалып кетті. Және Әлібек Қасымның Хетафе сапына ауысуы мүмкін деген инсайд ақпараттар тарады осы стадионда жүрген кезде. Және Самородовтың, Ислам Чистаковтың және осы Әлібек Қасымның ойынын көруге Грекияның скауттар агенттері ПАОК командасы, нақты айта берейін, солар келіп қарайды деген әңгіме бар. Бүгін мінекей VIP трибунада Қазақстан футбол федерациясы президенті
және Қазақстан футбол федерациясының қызметкерлері барлығы да жұмысқа кірісті, матчтың ұйымдастыру жұмыстары жүріп жатыр десек болады. Өткен жылғы матчқа қарағанда жанкүйерлер көп емес, өйткені Словения құрама командасы үшін бұл маңызды матч емес. Өткен жыл білесіздер ғой, Қазақстанмен ойында олар ұпай алып Еуропа чемпионатына жолдама алып осы жерде салют атқан болатын, және сол Матиаш Кектен бүгін кек алатын кез келген сияқты. Көреміз, ойын барысы көрсетеді бізге. Бүгін тас түйін дайынбыз. Ұлттық құрамамыз сырт алаңда әрбір шетелде өткен матчта гол салатын білесіздер. Сондықтан бүгін де Абат Айымбетовтен немесе қосалқы құрамнан алмасып шығатын Бауыржан Исламхан секілді жігіттерден гол күтеміз. Ендеше біздің видеоблогты көре отырыңыздар достар. Бас бапкер Рамазан Оразов шақырды. Ауысындар деді екеуіне. Қазақ елі жасай берсін. Хей, хей, хей деп атыр мінекей. Қауіпті жағдай қақпамыздың маңында. Бірінші таймның бұл небәрі 10-шы минута. Бенямин Шешко гол соқты. Кездесудің 22-ші минуты болу керек. 4 ойыншыны алды бетті ғой. Масқара. Өкінішті әрине Бенямин Шешко екінші гол соқты. Есеп 2-0. Әттеген ай дейміз әрине. Амал жоқ басқа. Екі рет тепті. Екі ойында үш гол соқты Бенямин Шешко. Қадірмен достар, ойынның басы өте жақсы басталып келе жатқан еді. Қазақстан құрамасы енді алаңға бой үйрете берген кезде Бенямин Шешко өзінің топ деңгейдегі форвард екендігін дәлелдеп 4 ойыншымызды алдап өтті, сөйтіп гол салды. Енді бұл жерде Лейпциг командасында ойнайтын шабуылшыны біз айта кетуіміз керек. Оған Манчестер Юнайтед қызығып өткен жылы ала алмаған еді. Сөйтіп Расмус Хойлунд алған. Әлі де Шешкоға қызығатын командалар бар. Бавария командасы қызығады. Сөйтіп отқан кезде Шешко негізі екінші голды да салып кетті. Қадірмен ағайын, қазір үшінші голды да салып кетейін деп жатқан сияқты. Мен көрші өте қиын шабуылшы екен. Сергей Малый, Александр Марочкин әлеп, жалпы Қазақстан құрамасының түгел қорғанысы мынандай топ деңгейдегі шабуылшыға әлі жетпей жатқан сияқты. Қақпаға бағытталған соққа, бірақ өте нашар. Максим Самородов тепкен еді.
Тамаша пас, Марат Быстровта доп. Ортада тебетін адам бар ма? Асхат! Тепсей Асхат. Шешке қорғанысқа да кеп үлгер батыр. Не деген адам е? Шешкен алып саңдарш, Словения құрамасынан. Тен денгейлі матч ойнайық. Есеп 3-0 қадырмен дағайын. Хет-трик Бенямин Шешко. Тағы да гол салды. Қадырмен достар, жағдай күрт қиындап кетті. Бенямин Шешко хет-трик автор атанды. Есеп 3-0. Өте-өте қатты ойнайды екен. Мойындауымыз керек. Топ деңгейдегі, әлемдік деңгейдегі шабуылшы екен. Артық салмақтың үстінен тағы екі келі қосып алған Йосип Иличич шығып жатыр. Словения футболының аңызы, Аталанта клубының тарихында қалған ойынша. Чемпиондар лигасының тарихында бір матчта 4 гол соққан. Сондай да бір атағы бар Йосип Иличич, мінекей алаңға шығып келе жатыр. Хет-трик жасаған Бенямин Шешко алаңдағы орнын босатты. Енді Словенияның шабуылы нашарлайды. Ары қарай 10 минут Қазақстан құрамасы шабуылдаса болады. Кездесуде барын салып ойнаған осы Бахтер Зайнуддинов шығар. Үстіндегі киімінен көрініп тұр ғой, сол күйі батпақ. Деңгейі көрініп тұр енді мықты екен. Сонымен матч аяқталды. Есеп 3-0 қадірімен достар, өкінішті әрине. Бенямин Шешко хет-трик. Мен ойын аяқталды. Ербол, қандай пікірдесің? Не жетіспеді бүгін? Не жетіспеді? Класс жетіспеді, ойын жетіспеді, бапкер жетіспеді. Ақша жетіспеді деуге болады. Бәрі жетіспеді. Болсас, саған ше? Поля жетіспеді біріншіден. Одан кейін енді шыны керек мойындау керек, ана Шешко деген қазір сұрапыл. Бірінші гол салған кезде көрдіңіздер ғой енді. Ал одан кейін енді хет-трикпен аяқтады бүгінгі ойынды. Сол ойын шешіп кетіп отыр ғой. Бір Шешко керек бізге де срочно. Қадірмен достар, сонымен матч аяқталды. Есеп 3-0. Бенямин Шешко кездесудің үздік ойыншысы. Әрине үздік ойыншысы, өйткені ол 3 гол соқты. Мінекей артымызда қазір келе жатқан жай бар. Бір айдан кейін біз тағы да кездесеміз. Словенияны өз алаңымызда қабылдаймыз. Олар екі ойын қатарынан өз үйінде өткізіп отыр. Ешқайда барған жоқ, самолеттен шыққан жоқ, алыс жол жүрген жоқ, шаршамаған. Ол да көрініп тұр. Шешконың деңгейі де көрініп тұр. Енді Қазақстан құрама командасында Рамазан Оразов, Максим Замородовтардың жарақаты бар екендігін де ұмытпауымыз керек. Және бас бапкер бүгін Сергей Малыйды шығару кезінде, Рамазан Оразов шығару кезінде, жарақаты бар адамды шығару кезінде кішкене бір қателескен секілді ойыншылар алмастыру кезінде. Ислам Чесноков мүлде шығармады, ол кеш шығарды жалпы. Одан кейін Бауыржан Исламханды мүлде алаңға шығармағандығының себебі түсініксіз. Мен үшін бүгінгі матчтың үздік ойыншысы ол Бахтиёр Зайнуддинов. Керемет ойнады, әңгімесі жоқ. Енді басқа не дейміз, бір айдан кейін Ұлттар Лигасының үшінші тур ойыны болады. Ал ар жақта Норвегия командасы Эрлинг Холанд гол соғып, 2-1 есебімен Аустрияны жеңіп кетті. Мінекей осындай жағдай. Қадірмен достар, біздің YouTube арнамызға тіркеле кетіңіздер, лайктарыңызды аямаңыздар. Жеңісті күндерде жүздескенше.